أستغفر الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Бұл аятты оқудағы мақсатымыз, бұл аяттың алдында көп мәселелер келтіріледі, яғни қияметтің алдындағы болатын жағдайлар. Енді қазіргі айтатын мәселе, қиямет болды, тозақы жәннаты болып бөлінді, енді тозаққа түскен адамдардың жағдайы қалай болады, соны хабар беріледі. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وان له الذكرى. адамдар айтып жатыр тозақта, нені? Сол күні дейді, тозаққа адамдар келтірілгенде сол күнде адамдар есіне түсіреді дейді. Нені есіне түсіреді? Сол кезде дейді, әттең дейді, тірі жүрген кезімізде мынау маңдай сәждеге дегенде еді, әттең сол кезде мен бала шағамның ақысын орнында бергенімде еді, әттең сол жастық шағамның қадір қасиетін білгенімде еді, әттең аға бауырмен туысқандық қарым қатынасты үзбегенде еді, әттең біреудің артынан жамандап оның орнына жақсылық айтқанымда еді деп кәдімгі бір адамдар ойға түседі дейді. Бірақ дейді, ол кезде тозақта тұрып ойлаған ойдың барлығы бекер дейді. Өйткені періште тұрып сол жерде барлығын не істейді? Тозаққа қарай итермелеп өзінің азаптарын бастап кетті дейді. Және, яғни сол күнде жоғарыда зікір етілген жағдайлар орын алады дейді. Ол күнде қиямет күнінде тозақты келтірсе деп жатқандығы, қиямет күні тозақты келтіруі дейді. Имам Муслим Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анхтан риуайт етіледі, хадиске қарағанда уасф етіледі дейді. Сол күнде тозақты 70 мың, тозақтың өзін 70 мың ұстауы болады дейді, тозақты тартып келетін. Және дейді, әрбір жаңағы шынжыр дейді ғой, байлап келетін, соның әрқайсысына 70 мыңнан періште болады, 70 мың тұтқасы болады ұстап тартып келетін, оның әрқайсысына 70 мың періште болады тозақты келтірілетін дейді. Сол кезде адамдар дейді, күфірлік жасағандар, Аллаға қарсы шыққандар, күнәһар болғандар әттең айтып көп әттең етіп қалады дейді. Бірақ дейді, сол қайғырғаны, сол әттең деп басын тау мен тасқа ұрғаны дейді бекер кетті дейді. Яқулу я лейтани қаддамту ли хаяти дейді. Әттең дейді, ақырет, қиямет қайым болған кезінде бір нәрсе келтіре алмадым ау дейді дегенде, әттең сол өмірде жақсылық амалдарымды көбейтіп намазымды сөздерімді бір қалыпқа келтіргенімде еді деп әттең етіп қалады дейді. Және осы артындағы аятты қосып тамамдай қояйық. Фаяума изил ла юъаззибу азабаху ахад ва ла юсиқу васақуху ахад дейді. Және дейді, сол күнде Алланың азабы секілді азапты ешкім бере алмайды дейді. Және оның байлауы секілді ешкім байлай алмайды дейді. Бұл жердегі жамандықтың артынан келетін азапты келтіріп жатыр. Қияметте Алла Тағаланың өзі олардың қол аяғы байланады дейді. Демек, шығып кетуге ешқандай жол болмайды дейді. Қияметте барлық келеді. Анау алдымызда емтихандар келсе, тексеріс келіп қалса, тығып қоятын, көрсетпей қалатын жерлеріміз болады ғой, біреу байқамай қалады, бірақ ол күнде барлығы көрінеді дейді. Тіптен әркімнің өзінің амалы көз алдына келтіргенде неге деп қалар екен де, ол тозаққа түсетін намазхандар да бар екен, бейнамаздар да бар екен. Енді намазхандардың тозаққа түсуі дейді екі түрлі болады дейді. Бірі, не оның маңдайында тозақ деген жазуы бар, бірақ ол намаз оқиды дейді. Алла оның намазын өзіне пайда бергізбейді дейді, қараңыз. Намаз оқиды, дұға қылады, бірақ оның намазы, дұғасы, Құран оған пайда бермейді. Оның тағдырында тозақылық бар дейді. Екінші адам бар дейді, намаз оқымайды, бірақ оның тағдырында жақсылық бар, жәннаты бар, ол бір амалымен жәннатқа кіріп кетеді дейді. Сондықтан біз оқыған намазымызға, хадистерде де келеді, оқыған намаз жасаған амалға сеніп қалмаңыз,
соңғы дейін барлығын шешіп қояды дейді. Сондықтан ағайындар, бұл өмірде мен 30 жыл намаз оқиым, мен 40 жыл, мен 50 жыл деп айту қажет емес. 10 рет, 20 рет қажылыққа бардым деу қажет емес. Керісінше, я Рабби, қабыл ет. Аллахым, қабыл етші. Қабыл болған амалдардан етші деп, біз Аллахтан көбірек дұға етуіміз керек. Және Аллахым, біз оны дұға қыламыз. Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабаннар. Нардың не екенін білесіздер ме? Бұл түйе емес, бұл тозақ бұл. Тозақтың шұқыры. Аллахым, осы тозақтан өзін сақтағын деп отырды. Осы дұғаны көбірек айтайық. Алладан бір-бірімізге мейірім шапағат тілейік. Аллахым, мені жәннатқа кіргізгенде менің бауырымды да жәннатта болуын нәсіп қылған, менің көршімді де, менің аға бауырымды да деп бір-бірімізге дұға етуіміз керек. Өйткені хадистерде келгенде, кім момын мұсылман бауырына дұға қылса, періште өзіңе де, өзіңе де деп қайтарып отырады дейді. Алла ахырымызды хайырлы қылсын. Амин. Робби йассир ва ла туассир, робби тамм бил хайр. Аллаху акбар. Аруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.